Ал бүгінгі сабағымызды бастайық. Бүгін электр қорек көздері, аудио және бейне қондырғылардың электр қорек көздері пәні бойынша бізде 3 тақырып зертханалық жұмыс болған болатын. Бүгін бізде енді теориялық сабақ қайтадан жалғасын табады. Өткен тақырыптар бойынша бізде диммерлік қорек көздері деген тақырыпты өткен болатын зертханалық жұмысқа дейін. Қазір енді сабағымызды бастамас бұрын модул платформасына кіріп, белгіленіп шығуларыңды сұраймын. Бүгінгі күн дата тұр, міне 31 сабақ 25 қараша күні белгілену деген чатқа кіреміз және белгіленеміз. Қазірге 6 студент қана белгіленді: Альбина, Мейрамбек, Илшат, Ислам, Сағыныш, Гүлайым. Қалғанымыз тездетіп кіріп белгіленеміз. Енді балалар, мен сендерге мына жерде бір облако слов дейді ғой, сөздердің бұлтын ұсынып отырмын. Яғни міне қарасаңыздар, бұл жұлдыз түрінде жасалынған. Осы жерде біз ағылшын сөздерін көріп отырмыз. Қандай сөздерді көріп отырсыңдар? Микрофондарымызды қосамыз. Қандай сөздерді көріп отырмыз? Батыл. TV, Bluetooth, сондай көптеген сөздер тұр. Power, direct, Direct деген чип бар. inverter, Inverter, current, rectifier, repair, power supply. Яғни енді аудармаларын аударып көрейік. Яғни бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыздың мағынасын ашайық. Инвертер деген аудармасы қалай? Инвестиция. Инвертер, қазақшада инвертер деп атаймыз. Инвертер дегеніміз қандай құрылғы еді? Тұрақты тоқты неге айнымалы топқа айналдыратын. Дұрыс айтасың, Арайлым. Яғни инвертер бізде тұрақты тоқты айнымалы топқа құрылғы болады. Енді rectifiers дейді. Бұл қандай құрылғы? Rectifiers ол түзеткіш. Өте дұрыс, түзеткіш. Алдында айтылған болатын, біз мен CLIL технологиясын сабақта қолданатындықтан біз сөздердің ағылшынша баламасында білуіміз қажет. Rectifiers деген түзеткіш. Түзеткіш деген қандай құрылғы? Түзеткіш айнымалы тоқты түзетеді. Дұрыс, айнымалы тоқты тұрақты тоққа түрлендіретін электронды құрылғы. Өте жақсы. Енді қарайық, power supply дейді. Қандай сөз? Қандай аудармасы қандай? Power деген біз көп көреміз, Power supply. Ол қазір Қорек көзі деп аударылады. Қорек көзі. Енді қарайық, TV деген сөз көріп тұрмыз ба? Ол аудармасы теледидар, дұрыс айтамыз. Сонда бүгінгі тақырыбымыздың мән мағынасы шығып қалған сияқты. Бүгінгі тақырыбымыз қандай деп отырсыздар? теледидар. Теледидар құрылысы. Теледидардың көзі, яғни телеқондырғылардың қорек көздері. Бұл жерде түзеткіштер, микросхема, инвертер, жәнегі тұрақты тоқ, айнымалы тоқ деген сөздер кірістіріліп тұр. Себебі бүгін біздің тақырыбымыздың барлығы осы сөздердің төңірегінде болады. Олай болса, балалар, өткен тақырыбымызды бір қайталап өтейік. Бізде зертханалық жұмысқа дейін диммерлік қорек көздері деген тақырып болатын. Жамбыр тақтасына мен сілтеме қалдырған болатымын. Осы жерде топтық жұмыс болған болатын. Балалар, естеріңде болса, енді 3 зертханалық жұмысқа дейінгі жұмыс бұл диммерлік жарық көздері. Яғни бұл қандай жарық көздері? Қандай қорек көздері? Диммерлі жарықты бізде диммерлі не береді? Әртүрлі жарық құрылғыларының жарықты реттеуге арналған құрылғысы болып табылады диммерлік жарықтандыру дегеніміз. Тағы да Аяжан, Альбина барсыңдар ма? Батыл, Мейрамбек. Жалпы диммер дегеніміз не? Мейрамбек. Диммер деген ағылшын тілінен енген сөз, қандай құрылғы?
Бұл әртүрлі жарықтандыру құрылғыларының жарықтығын реттеуге арналған құрылғы. Өте жақсы, Айбек. Яғни әртүрлі жарықтану құрылғыларының жарықтығын реттейтін құрылғы. Яғни біз айтқан болатынбыз өткен тақырыбымызда, біздің кинотеатрларда, яғни жарық бәсеңдеп жанып, қайтадан сеанс біткен кезде бәсеңдеп сөнеді, иә? Бұрында бізде жарық реттегіштер қолданылған болатын, ал қазір заманауи технологиялардың дамуына байланысты диммерлер қолданылады. Яғни диммер дегеніміз жарықтың импульсын реттеу болып табылады. Енді жарықты өзгерту процесінің өзі күңгірт деп аталады. Жарық көздерінің барлығы бірдей жарқыраудың жарықтығын реттей алмайды. Сол үшін бізде диммерлі қорек көздері қолданылатын болатын, иә? Тағы да кім айта алады өткен тақырып бойынша? Шол. Апай, жалпы диммерді орнату арқылы біз деген шамның жарықтығын тез және де оңай тексере аламыз, яғни өзгерте аламыз. Бұл жұмыс ойын үшін оңтайлы жағдай жасайды және де сонымен қатар үнемдеу режимі болады. Яғни біз электр қуатын үнемдей аламыз сол диммерлі жарық көздері арқылы. Яғни тоғымыз көп кетпейді. Оған қоса электр энергиясының құнын едәуір төмендететін болады. Жақсы, Аяжан, рахмет. Мына жерде енді осыменен үй тапсырмасына шолу аяқтайық. Ары қарай жаңа тақырыбымызды бастасақ, балалар. Бүгінгі жаңа тақырыбымыз бізде және бұлттар сөздігінен шығардық. Телеқондырғылардың жарық, яғни қорек көздері. Жалпы бізде теледидар дегеніміз не? Жалпы теледидар деген түсінік қалай түсінеміз? Теледидар дегеніміз ол қалай айтсақ болады? Көгілдір экранның ашылуы. Айналамыздан бізге ақпараттарды жеткізетін құралдардың бірі, және де көптеген ақпараттарды сол арқылы ала аламыз. Сондай Яғни енді теледидармен айтатын болсақ, бізге бейне және дыбыс сигналдарын түрлендіріп, бізге видео ретінде, бейне ретінде дыбысымен беретін құрылғыны айтамыз, теледидар деп. Яғни телевижн деген аудармасын аударатын болсақ, теле бұл алыстан, ал вижн деген көру, яғни алыстан көру деп аударсақ болады екен телевижн деген сөзді. Енді теледидар құрылысы бізде бірнеше негізгі блоктардан тұрады, бөліктерден, бұны өздерің арнайы тағы да бейнетехника сабағынан да өткен болатынсыңдар. Яғни негізгі бөліктерін атап өтейін, бұл бізде қорек көзі және тюнер, яғни біздің электр сигналы бірден келіп түсетін құрылғы тюнер, және ары қарай біздің сигналдарымызды түрлендіретін развертка жасайтын, яғни сигналды бейнеге және дыбысқа түрлендіретін бөлігі, және біздің дыбыс каскадтарына берілетін дыбыс шығару кешендері, сонымен қатар модуляторлар болып бірнеше осы ішкі құрылысы бөлінеді. Сонымен қатар басқару блогы да осы жерде орналасқан. Бұл яғни экранға дейінгі құрылысы. Осы жерде біз негізгі бүгінгі пәніміз қорек көздері пәні болғандықтан, біз осы қорек көзін қарастыратын боламыз. Енді қарайық, бізде телесигнал дегеніміз бұл дыбыс және бейне сигналдардың қоспасы болып табылады, балалар? Яғни осы екі сигналдың қоспасы бізде телевизиялық сигнал деп аталады. Осы телевизиялық сигнал бізге мына тюнер деп аталатын құрылғыға келіп түседі. Осы тюнердің міндеті барлық келіп түскен сигналдың ішінде, яғни бір каналдың сигналын таңдап алып, соны түрлендіріп, бізге аудио және бейне көрініс ретінде таратады. Қазіргі замандық тюнерлер теледидар сигналдарының 45 және 900 мегагерцке дейінгі жиілік диапазонын қабылдауға мүмкіндігі бар екен. Яғни 45-тен 900 мегагерц жиіліктегі сигналдарды қабылдай алады қазіргі теледидарлар. Белгілі бір, мысалы, телеканалдың сигналын таңдап алғаннан кейін стандартты жиілікте, яғни стандарт жиілік бізде 38,9 герц. Осы герц аралығында жиілігін бөліп, күшейтіп,
түрлендіріп береді екен осы тюнер құрылысы. Енді балалар, яғни міне қарасаңдар, блок схема, тюнердің блок схемасы, яғни енді келесі слайдқа назар аударсаңыздар, бұл жерде тюнерлерде теледидар сигналын өңдеу, күшейткіш және түрлендіргіш каскадтарда жүретіндігі көрсетіліп тұр. Яғни ол каскадтар бізде LS тізбектері арқылы жұмыс істейді. LS тізбек дегеніміз, яғни бізде фильтрдің тізбегі болып саналады. Кіріс тізбектері мен тюнер күшейткіштерін қажетті жиілікте баптау резонанс тізбектері енгізілген, реттелетін сыйымдылық варикаптарда жүзеге асырылады. Яғни варикап бізде диодтың, өзіміз білеміз, бір түрі. Яғни варикаптың көмегімен қабылданатын жиіліктердің барлық диапазонында резонанстық тізбекті қайта құру мүмкін емес. Сол үшін тюнер екі түрлі режимде жұмыс жасайды. Бұл төменгі жиіліктегі арналарды өңдеу үшін және жоғарғы жиіліктегі арналарды өңдеу үшін екі түрлі режимде жұмыс жасайды екен тюнерлер. Енді қорек көзіне назар аударайық. Бұл жерде теледидардың бір тактілі қорек көзі орнатылған. Яғни біздің барлық заманауи теледидарлар қазір UPSA дейміз, UPSA-ны қолданамыз. Яғни UPSA дегеніміз не? Компьютерлерде де бар, балалар естіген боласыңдар, UPSA-сыз қазір техниканы қолдануға болмайды. Себебі бұл ең біріншіден қауіпсіздік шарасы және техникамыздың бірден істен шығуына мүмкіндік бермейтін құрылғы. UPSA дегеніміз бұл үздіксіз қорек көзі деп аталады. Яғни мына жерде шеткі схемада қарап тұрсаңдар, UPSA-ның негізгі схемасы келтірілген. Бұл жерде бізде кіріс сигналы фильтрға келіп түседі, түрленеді. Және выпрямитель деп тұр, міне қарасаңыздар, түзеткіш арқылы айнымалы тоқ тұрақты тоққа түзетіліп, аккумуляторда тұрақты тоқ жинақталады. Яғни UPSA-ның міндеті, негізгі мақсаты өзінің бойына қорек көзін жинап тұрады және бірден қорек көз, электр тоғы тоқтап қалғанда, үзіліп кеткенде немесе апаттық жағдай болған кезде аккумулятор өзінің бойында жинап тұрған тоқты инвертор арқылы, міне қарасаңыздар, инвертор арқылы қайтадан айнымалы тоққа түрлендіріп, бізге электр тоғын үздіксіз беріп тұрады екен. UPSA-ның, яғни үздіксіз қорек көзінің жалпы міндеті осы. Және структуралық схемасын жерде көріп тұрсыздар. Барлығы сіздерде модуль платформасында келтірілді. Қазір сабақ аяқталғанда құрылымдық схемаларын барлығын дәптерге сызып алыңыздар. Енді қараңыздар, мысалы мен компьютерде жұмыс жасап отырмын, аяқ астынан электр қорегі өшкен кезде бізде UPSA жұмысқа қосылады. Яғни 5 минут және 15 минут аралығында бізде ол қорек көзімен қамтамасыз ете алады компьютерді. Сондықтан, мысалы, сақталмай қалған жұмыстарыңызды тез-тез сақтап, электр жарығы өшкен кезде және компьютеріңізді қауіпсіз жағдайда өшіріп қоюыңызға болады. UPSA-лар сол үшін қолданылады. Және теледидарда да солай, бірден скачок болған кезде электр энергиясының немесе электр қорек көзі бірден өшкен жағдайда теледидарда бізде UPSA қызметі, яғни үздіксіз қорек көзі жұмысқа қосылады екен. Оны бізде реттейтін құрылғы, мына жерде көріп тұрсыздар, стандбай деген бұл негізгі қорек көзі болып табылады. Енді теледидарда айтып өттім, және екі режимде жұмыс жасайды. Бұл линейный, яғни сызықты қорек көзі, бұл көпірлік схемасы арқылы қосылған түзеткіштер арқылы жұмыс жасайды. Және екінші қорек көзі, және айтып өткенімдей, үздіксіз қорек көзі де запасной режимде тұрады екен. Енді қараңыздар, мына жерде импульсті трансформаторды көріп тұрсыздар, яғни бізде теледидардың қорек көзі импульсті қорек көзі болып табылады екен. Енді қараңыздар, мына жерде тағы да схема келтіріп отырмын.
Шығысында алынған кернеуді жұмыс циклының жылдамдығын реттеу арқылы өзгертуге болады. Бұны екі жолмен жасай аламыз. Яғни импульстердің тұрақты ұзақтығындағы жиілікті өзгерту арқылы, немесе басқару импульстарының тұрақты жиілігіндегі ұзақтығын өзгерту арқылы жұмыс жасай алады екенбіз. Трансформатордың бастапқы орамасына желілік кернеуді түзеткеннен және сүзілгеннен кейінгі алынған 305 вольт шамасындағы кернеу беріледі. Электрмен жабдықтаудың қайталама тізбектерін желіден оқшаулау үшін кері байланыс тізбектерінде әдетте оптоэлектрондық құрылғылар қолданамыз. Оптоэлектрондық құрылғылар ретінде біз нені қолданамыз? Яғни транзисторлар қолданылады. Егер транзистордан өтетін ток тым үлкен болса, кернеудің төмендеуі анықтамалық мәннен асып кетеді және импульстық генераторды өшіріп тастайды екен. Осылайша қуат көзінің істен шығуына жол берілмейді. Көптеген заманауи телевизорларда жеке күту режимі бар екен, және айтып өткендей стендбай деп аталады ол. Ол теледидар желіге қосылған кезде ғана жұмыс жасайды. Және бұл блок микропроцессорға, микросхемаларға, сонымен қатар қашықтан басқару сигнал қабылдағышына және іске қосу схемасына қуат беру үшін қажет екен. Енді балалар, барлық ақпаратты мен модуль платформасына салдым. Енді теледидардың негізгі құрылысы сонымен бізде қорек көзі, микропроцессорлар, микросхемалар, тюнер және сигналды түрлендіретін модуляция аймағы, сонымен қатар басқару құрылғысы болып бірнеше бөліктерден тұрады екен. Яғни бұл теледидардың ішкі құрылысы. Енді сіздерге модуль платформасында мен ссылка беріп отырмын. Jamboard тақтасына сілтеме. Міне ашатын болсақ, қазір екі топқа тапсырма беріп отырмын. Бүгінгі жаңа тақырыпты бекіту үшін. Екі қазір топқа бөлінесіздер. Және мына жерде теледидардың ішкі құрылысының схемасы көрсетілген. Сонымен қатар екіншіде теледидардың ішкі құрылысы көрсетілген. Мына жерде сурет ретінде көрсетілген болса, мына жерде біз негізгі құрылымын схема ретінде көрсетіп тұрмыз. Енді қазір зумда мен сіздерді екі топқа бөлемін. Jamboard тақтасына ссылкасы арқылы кіріңіздер, модуль платформасында көрсетілген. Енді тапсырма. Мына жердегі міне көрдіңіздер ма? Бөлшектер қозғалады. Осы бөлшектерді орнына, қай жерде орналасу керек, орнына мына жерге апарып орналастырасыздар да анықтамасын айтасыздар. Яғни бүгін өттік, біз қорек көзі дегеніміз не? Оның екі түрі бар дедік, және сызықты қорек көзі және үздіксіз қорек көзі. Инвертор бұл қай жерде орналасады, бұл қандай құрылғы, және тюнер дегеніміз қандай құрылғы. Осыларды өзінің орнына орналастырыңыздар, бірінші топ. Ал екінші топ мына жерге қалағандарыңызша, ағылшынша немесе қазақша, орысша кез келген үш тілде осы теледидар құрылысының бөліктерін жазып қойыңыздар мына жерге. Кәдімгі стикерді қолдансаңыздар болады мына жерде, немесе мына жерде текст деп тұр, көрдіңіздер ме? Текстті қолдансаңыздар болады. Ал енді қазір мен зумда сіздерді үш топқа бөлемін. Екі топқа бөлемін, ал баршаңызға сәттілік. Рахмет, апай. Войти деп топқа кіріңіздер. Апай топқа қайтып кіреміз. Сізде войти деген сообщение шығу керек, соның үстінен бассаңыз топқа кіріп кетеді. Войти в сессионный зал ма? Иә, соны басау. Соны басаймыз. Айбек, Саят, тез кіреміз. Студенттер, барлығымыз камерамызды қосып қоямыз.
Бірінші топ. Камерамызды қосамыз, өшірмейміз. Так, Jamboard тақтасын аштық па? Арай, Аружан? Аштым. Ал енді тапсырмаларыңызды тездетіп, ақылдасып отырып, топпен жұмыс жасап отырып орындаймыз. Жақсы ма? Жарайды апай. Мен екінші топқа барып келейін, түсіндіріп. Сіздерге түсінікті болды ма? Тағы бір көрсетіп өтейін, иә? Тағы бір айт, иә. Бірінші топ, міне қараңыздар, сіздердікі бірінші топ. Яғни осы жерде мен үш құрылысын алып тастадым мына схемадан. Яғни қараңыздар, үш схемасы алынған, міне мына жердегі бір бөлік алынған, мына жердегі бөлік алынған, және мына жердегі бөлік алынған. Осы бөліктерді орын-орнына мына үшеуін орналастырасыздар да, осылардың қандай қызмет атқаратынын айтасыздар. Жарайды апай. Түсінікті ғой, иә? Қуаныш, Айдос. Белсенді түрде қатысамыз. Жалғыз бір-екі балаға тапсырған жоқпын, барлығына бірдей тапсырма. Ақылдасып отырып істейміз. Так, блок питания. Так, сіздерге тапсырма түсінікті болды ма? Иә, апай. Екінші топпыз ғой, иә? Екінші топсыздар, иә? Міне қараңыздар, екінші топ жұмыстарыңыз, иә? Дұрыс, міне уже бастапсыздар жұмысты, яғни теледидардың құрылысын стикер арқылы мына жерге барлығын жазып шығыңыздар. Және аудармасын да айтамыз. Біреуіңіз жазыңыздар, біреуіңіз соның аудармасын таба беріңіздер. Жарайды апай. Және бір-екі құрылғының қандай қызмет атқаратынды айтып өтіңдер. Жарай ма? Блок питания, инвертатор. Так, инвертатор осы жерде. Арука. Мен қойып қойдым да, орындашы, Jamboard тақтасына. Тюнер мен блок питания, потом инвертатор қандай қызмет атқаратын кішкене нақтырақ қарап жіберші. Тюнер, инвертор, сосын блок питания ма? Тюнер, инвертатор, блок питания. Мен бәрін орын-орнына қойдым мына жерге. Мынау кішіре кетті, Апай? Ау. Все, болды, таптым, рахмет. Мынау не бұдан кетіп жатыр. Сонымен сіздерде үш тапсырма. Қорек көзі, инвертор және тюнер, иә? Иә. Болайын дедіңіздер ма? Барлығын орнына қойып қойды, мен алынған тапсырмаларды, алынған нелерді орнына қойдық. Енді қазір анықтама берсек. Иә, 2 минут уақыт берейін. Сабағымызды аяқталуға жақындады. Жақсы. Қазір мен 2 минуттан кейін сессионды залды жабам. Жақсы ма? Так, екінші топ жұмыстарын қалай жүріп жатыр? Барлығы жақсы апай. Уже біз аяқтап. Иә, апай, барлығы нормально. Қазір мен 1 минуттан кейін сессионды залды жабамын. Дайындалайық, сабақ бітуіне аз қалды. Батыл. Ау. Қазір біразын аударып қалдым. Не екен?
Жақсы балалар, олай болса мен сессияны Процессор, жады. Барлығымыз ортақ залға ораламыз. Апа, иә, ортақ неге қосып тастады? Батыл кірші. Ортақ залға оралдық балалар. Барлығымыз видеомызды қосайық. Блок питания, бұл қалай да біздігі тюнер блок питания ма? Барлығымыз видеомызды қосайық, сабағымызды бекітіп, қорытындылайық балалар. Уақытымыз аз қалды. Айдос, Аяжан, Мейрамбек, Бейбарыс, видеоны қосамыз тездетіп. Ал енді бізде тапсырма бойынша бірінші топтың жұмысына келейік. Бірінші топ, қалай жұмыс жасадыңыздар? Біз деген мына жерде бізге теледидардың несі құрылысы берілген, соны біз орнына қойдық, яғни тюнер, блок питания, инвертатор. Үшеуінің орнына Инвертор деп сөйлеуге арайлым. Инвертор. Инвертор. Кешіріңіз, апай, инвертор. Осылай, осыны үшеуін өз орнына орналастырдық құрылысы бойынша. Өте жақсы. Яғни бұл жерде тюнер дегеніміз, яғни антеннадан қараңыздар, иә? Антеннадан сигнал келген кезде бірден бізде тюнерға түседі дедік, иә? Яғни тюнер дегеніміз белгілі, мысалы, бізге сигнал көп келеді антеннаға, иә? Қаншама канал бар бізде, яғни аудио және бейне сигналдардың қосындысы барлық антеннаға келіп түседі. Сонда антенна бізде тюнерға жібереді. Тюнер керекті каналды, мысалы, біз өзіміз басқару пульті арқылы каналды ауыстырамыз ғой, иә? Сол кезде тюнерға сигнал барады басқару пультынан, яғни қай сигналды таңдау керек. Сол сигналды таңдайды, және сол сигнал бойынша бізге сол каналдың аудио және бейне жазбасын ұсынады. Яғни түрлендіру барлығы осы ішкі құрылыста жүреді екен, барлық түрлендірулер. Блок питанияны төменге орналастырдыңыздар, иә? Иә. Және инвертор. Енді қандай құрылғылар бұлар? Bir түсініктеме беріп өтсеңіздер. Блок питания, яғни ол Инвертор. Айта бер. Инвертор дегеніміз ол электр тоғын айнымалы тоққа түрлендіреді. Тоқ жалпы екі түрге бөлінеді: тұрақты тоқ және де айнымалы тоқ. Айнымалы тоқ дегеніміз белгілі бір бағыты мен шамасына байланысты периодты түрде өзгертіп отыратын электр тоғы болып табылады. Тұрақты тоқ дегеніміз белгілі бір уақытқа байланысты электр тоғын өзгермейтін болып табылады. Бағыты мен шамасын өзгертпейтін тоқ болып табылады, иә? Шамасына байланысты. Яғни бізде барлығымыз білеміз, электр станцияларында бізде айнымалы тоқ жеткізіледі, яғни айнымалы тоқты алыс қашықтықтарға жеткізу тиімді болғандықтан айнымалы тоққа түрлендіріп жеткіземіз алыс қашықтықтарға. Дегенмен біздің электронды құрылғылар тұрақты тоқты тұтынады деп өткен болатынбыз, иә? Бұл айнымалы тоқты тұрақты тоққа түрлендіру үшін бізде түзеткіштер қолданылады. Енді осы түзеткіштерге қарама-қарсы құрылғы бар, яғни ол керісінше тұрақты тоқты айнымалы тоққа түрлендіріп беретін құрылғы, бұл инвертор деп айтқан болатынбыз. Өте жақсы, Аружан. Қорек көзі дейді. Үшінші блок питания, яғни ол жерде теледидарға қажетті нелердің, қорек көздердің ұйымы, қалай пішеді, ортақ несі жиналып, инверторға бөлінетін қорек көзі және де неге орталық неге бөлінетін қорек көздері жүргізіледі, апай. Яғни қараймыз балалар, қорек көзі дегені жалпы электр тоғын беретін құрылғы, иә? Электр қорек көзі бізде теледидарда екі түрге бөлінеді дедік. Сызықты қорек көзі, яғни бұл бірден түскен сигналды, электр сигналын түзеткіштер арқылы түзетіп, бірден тұрақты тоққа түрлендіріп беретін құрылғы. Және екінші қорек көзі бар, екінші түрі бұл
үздіксіз қорек көзі. Яғни үздіксіз қорек көзінде біз аккумуляторға жаңағы тұрақты тоқты жинақтаймыз. Одан кейін апатты жағдай болған жағдайда немесе бірден жаңағы секіру болған кезде, өшіп қалған кезде, яғни аккумулятордағы жинақталған электр тоғы бізде инвертор арқылы қайтадан түрленіп, жаңағы қорек көзін бере алады екен. Сонда теледидарларда біз екі түрлі қорек көзін қолданамыз деп айта аламыз. Жақсы, екінші топқа барайық. Екінші топтың жұмысы бізде теледидардың ішкі құрылысын орналастыру, яғни атауын жазу болатын. Ал екінші топ Батыл, Аяжан. Біз апайын орындарына қойдық. Қандай элементтерден тұрады екен теледидар құрылысы? Атауларын жазып қойдық. Бұлар жарық көзінен, жадынан, экраннан, процессор. Проекциялық линза. Өте жақсы. Проекциялық линзалар, яғни оптикалық линзалардан тұрады, жарық көзінен тұрады, және экраннан тұрады. Тағы да ішкі жадыдан тұрады. Микросхема, аудармалардың барлығын білеміз ба? Яғни КВИЛ технологиясы бойынша балалар сендер өтіп жатқан тақырыптың негізгі түсініктерін ағылшын тілінде де білулерің керек. Яғни бұл ертең жұмыс жасаған кезде, жалпы өндіріс барысында қажет болады, себебі ағылшын тілі бұл көп кездесетін, және документацияда, жалпы кез келген электронды құрылғылардың паспортында кездесетін бұл ағылшын тілі. Сондықтан біз ағылшын тілінің аударма баламаларын білуіміз қажет. Енді қарайық, оптикалық элементтер, оптикс деп жазылады және айтылады. Экран бізде screen, жарық көзі light source, проекциялық линза projection lens, бізде негізгі микросхема процессор және жады DLE board деп аталады. Және негізгі тағы да конденсациялайтын линза condensing lens деп аталады екен балалар. Барлығы түсінікті ғой бүгінгі тақырып бойынша? Түсінікті. Сонымен бір қосылап өтейік. Негізгі үздіксіз қорек көзінде неше элементтен тұрады? Үздіксіз қорек көзі? Үздіксіз қорек көзі, апай, ол екі элементтен. Міне, мына жерде қарасаңыздар, үздіксіз қорек көзінің схемасын келтіріп тұрмын, Міне, көрініп тұр ма үлкен болып? Үздіксіз қорек көзі негізгі неше элементтен тұрады, яғни фильтрдан тұрады, LS резонанс тізбектерінен, және түзеткіштен тұрады, инвертордан тұрады, аккумулятордан тұрады, және кілттен тұрады екен. Сонда негізгі үздіксіз қорек көзі 5 бөліктен тұрады. Осыны ұмытпаймыз. Ертең тестта да кездеседі бізде балалар. Бүгінгі тақырып бойынша сұрақтарың бар ма? Негізінде жоқ. Енді қараңыздар, модул платформасына мен қазір модул платформасына кірейін қайтадан. Модул платформасында мен сендерге тапсырма салдым, үй тапсырмасын, және қарапайым қорек көзінің негізгі схемаларын салдым. Бейне сабақ ретінде, осы бейне сабақты бір көріп шығамыз. Және оқу тапсырмасы бойынша тапсырманы орындап, ертеңгі күнге дейін саламыз. Бізде ертең тағы да барымыз бар. Жақсы, олай болса, балалар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сұрақтарыңыз жоқ болса, бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз ба? Апай. Жақсы, олай болса, балалар, баршаңызға рахмет. Жақсы қатыстыңыздар. Бағалап өтетін болсам, бүгін бізде Арай мен Аружанға 5, өте жақсы қатысты, Мейрамбек пен Батылға 4,
Аяжан жақсы қатысты 5, Айбек сұрақтарға жауап берді 4, ал Бейбарыс пен Қуаныш, Құндыз, үшеуің өте пассивно қатыстыңыздар. Сондықтан келесі сабақта талпынамыз, жарайды ма? Жақсы, олай болса, қазір модул платформасында тағы да бағаларымды қойып шығамын. Сау болыңыздар, сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақ Сау болыңыз, түсінікті апай. болды. Рахмет апай, сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыздар.